Альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Құрметті Атырау жамағаты, Алла тағаланың үйін құлшылықпен, жақсы амалдармен тірілтіп жүрген қадірлі бауырларым, ағаларым, баршаларыңызға Алла тағаланың сәлемі, рахымы, берекелері болсын. Алла тағала болса, сіздермен бүгінгі кездесуімізде уақыт аз болса да, осында айтылатын, сұхбаттасатын мағынамызды берекелі қылсын. Сіздермен бөліскелі отырған Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисі болмақ. Үш мәселені қамтиды бұл хадис. Жалпы кез келген мұсылман осы үш байланыстан ешқашан ажырамайды осы дүниеде. Және де сол үш байланыстың хақысында қиямет күні сұралады. Сондықтан осы нәрселерді жинақы пайғамбарымыз сөйлегендей, иншалла соны жинақы түсіндіруге тырысамыз. Әуелгі өсиеті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның «Иттақиллаһа хайсума кунта». Қай жерде болсаң да Алланы абайла. Уа атбиғис сеййата әл хасаната тамхуха. Қандай да бір жамандық істеп қойсаң, оның артынан бірден жақсылық істеп жібер де, ол оны өшіріп үлгерсін дейді. Уа холиқин наса би хулуқин хасанин. Және адамдарға тек қана жақсы мінезбен ғана қарым-қатынас жаса. Үш байланыс. Біріншісі Алла тағаламен байланыс. Иттақиллаһа хайсума кунта. Қайда болсаң да Алланы абайла. Алладан қорық, қадірле, қастерле. Өйткені қай жерде болсаңыз да сізге Алла тағаланың айтқан шариғаты бар. Сізден қандай да бір сөз шығатын болса, сізден қандай да бір әрекет шығатын болса, сізден қандай да бір мәміле жасалатын болса, біреуге қарай, мейлі саудалық мәміле ма, тағы басқа мәмілелер ма, соның барлығына Алланың айтып қойған үкімі бар. Сол істердің барлығы Алла тағаланың белгілі бір үкіміне тәуелді болып қалған. Не ол жақсы, не ол жаман дегендей нәрсе. Не біз қай жерде болсақ та Алланы есімізден шығармайтын болсақ, онда менің сол сәттегі шығатын сөзім, әрекетім немесе мәмілем тура жол болмақшы. Алла тағала ұнап, Алла тағала ол үшін сауап жазбақшы дегендей нәрсе. Сондықтан Алла тағалаға біз иман келтіргеннен кейін, оны мойындағаннан кейін, оның бүкіл мен күллі нәрсені көріп тұрмын, мен күллі нәрсені естіп тұрмын, мен сенің ішіңді де білемін, көктердегі, жердегі нәрселерді, жердің астындағыдай білемін деген аяттардың барлығы бізбен бірге жұмыс жасау керек. Не үшін? Алла тағаланы осындай толық мазмұнда тануымыз керекпіз. Алла тағала көптеген аяттарының соңында белгілі бір нәрсені бізге бұйырғанда, немесе белгілі бір нәрседен тыйған кезде міндетті түрде өзінің есімдерін қосады, әсер етсін деп. Ол күллі нәрсені естуші дейді, ол күллі нәрсені көруші дейді, ол күллі нәрсені білуші дейді. Кімде кім одан әрі Алланы қадірлегісі келсе, ол көкіректегі ниеттерді білуші дейді. Көрдіңіз ғой? Ол құпияны да, одан да сырлы нәрселерді білуші дейді. Яғни біз еш нәрсені жасыра алмаймыз Алла тағаладан. Лұқман пайғамбар, немесе Лұқман хаким өзінің баласына өсиет айтқан кезде Лұқман сүресінде айтып жатқан өсиеттерінің бірінде айтады: балақайым, сен жасаған іс бидайдың көлеміндей болса да, сосын сен оны апарып бір тасқа жасырсаң, не көктерге жасырсаң, не жердің ішіне жасырсаң да, Алла тағала оны қиямет күні алып келеді. Тақуалық деген осы нәрсе, осыны сезу. Мен еш нәрсе жасыра алмаймын. Алла тағала көріп тұр, естіп тұр, біліп тұр. Енді қай жерде болсам да, осы нәрсе байланыс менімен Алланың екі арасында осы байланыс міндетті түрде жұмыс жасап тұру керек. Сонда ғана мен шайтаннан, нәпсімнің уәсуастарынан, қателесуден аман қаламын. Сондықтан тақуалық қана сіздің амалдарыңызды, жаңағы иманыңызды, амалдарыңызды сақтай алатын жалғыз ғана нәрсе ол тақуалық. А тақуалық тұрақты болу үшін ол жердегі көмектесетін қасиет өзіңді өзің бақылау. Мысалы, кешкі қазір құптанды оқығаннан кейін үйіңізге бара жатқан кезде өзіңізді бір тексеріп шығыңыз, таңертеңнен бері айтқан сөздеріңіз, істеріңіз қандай нәрселерде дұрыс болды, дұрыс болмады нәрсе. Осылай өзіңізді бақыласаңыз, онда ұйықтар кезіңізде тақуа құлы болып ұйықтайсыз Алла тағаланың. Және ұйықтар алдында міндетті түрде жаңағы жерде қателік болса, ол ұйқыға жібермей, кішкене болса да 100 рет астағфирулланы айтып, бір екі ракағат намаз оқып дегендей нәрселер. Осындай бір әдемілікпен аяқталады әрбір күніңіз. Алла тағаланы сенгеннен кейін оны сезінейік, шамамыз келгенше. Оның естіп тұрғанын сезінейік, оның көріп тұрғанын сезінейік, оның білетіндігін сезінейік. Бұл маған қарай пайда әкелетін керемет сезімдер. Міне, осы сезімде сізді әйеліңіз көрсе, үйде балаңыз көрсе, ол сол көргеннен оған қатты әсер етеді. Ал енді оған қанша кітап ашып, сол тақуалық туралы кітаптарды оқып беріп жатсаңыз да, оған әсер етпеуі мүмкін. Өйткені ең қатты әсер ететін нәрсе іс жүзіндегі практика, ол оны сізден көру керек. А мен оны көрсете алмасам, менің басқа тақырыптарда көп сөйлегенім, бір-бірімізбен бір мәселелерде таласқаным, біреуге ренжіп жүргенім 3 күннен бері бос нәрсе бәрі. Алланың қасында ешқандай абырой беделім жоқ деген сөз да. Негізгі нәрселерді, сондықтан осы негізгі нәрсені Алла тағала Алланың елшісі бізге білдіріп, қай жерде болсаң да Алланы абайла деп жатыр. Тақуалық деген сөзді біз қорық деп мен аудармай тұрған себебім, кішкене әсерлі негізгі арғы түбіндегі мағынасы абайлау, байқау, сақтану. Өйткені ол сіздің туысқаныңыз емес. Ол мына нәрсені бізге баяндайды. Біліңдер, яғни ақида пәнін, иман сабақтарын оқыған кездеріңде біліңдер, Алла тағала өте кешірімді, өте рақымды. Және де біліңдер, осымен қарама қатар екі қанатың болсын деп отыр. Жаңағы сүреде Алла тағала айтады, уағламу, және білім ретінде үйрен, қаныңа сіңсін, жүрегіңе бітсін, не нәрсе? Әнналлаха шадидул азап. Алланың азабының да қатты екендігі. Міне, осы екі арада біз жүру арқылы ғана тура жол тепе-теңдігін сақтаймыз да. Екінші нәрсе, бұл өзіңнің жан дүниеңмен байланыс. Алла тағала бізге жүрек бергеннен кейін, ол жүректің өзінде де жаңағы істеген әрбір ісімізден не жақсы әсер, не жаман әсер келіп жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, жүректерге неше түрлі азғырынды нәрселер ұсынылған кезде, әсіресе қазіргі кезде телефонмен, сізге телефоннан қаншалаған азғырынды нәрселер ұсынылуы мүмкін, бірінен соң бірі келіп жатқан кезде, бір жақсы нәрсені көремін деп бастайсыз, бір кезде қарасаңыз, бір жаман нәрсеге отырып қалған боласыз да. Сонда осы нәрсенің өзін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, қайсы бір жүрек бұны жұтып қойса дейді, ол жүрекке қара дақ түседі. Кейін сол дақ екінші нәрсе шақырып тұрады. Жаңағы дақ ұятты азайтады да, тағы бір қарауға оп-оңай шақырады. Тағы қараймын, дақтар түсердің үстіне бірі түсіп, күндердің бір күні ол жүрек қап-қара болады дейді. Алланың жақсы дегенін де түсінбейді, жаман дегенін түсінбейді, бәрі бір болып кеткен. Ал қайсы бір жүрек оны теріске шығарып, астағфирулла, бағанағы тақуалық арқылы Аллам көріп тұр ғой, естіп тұр ғой деп, тіпті кішкене қарап қойып жатыр, ойбай, не істеп жүрдім мен, астағфирулла, бұрышқа отыра қалып, сәждеге жығыла қалып дегендей, осындай бір әрекетіңіз арқылы қабылдамай қойсаңыз, онда ол жүрекке аппақ дақ түседі дейді, нұр. Сол дақтар көбейе берсе, қиямет орнағанға дейін ол жүрекке ешқандай азғырынды сынақтар әсер етпейтін болады дейді. Олай болса, сол жүрек жан, ол сіз, оның иесі сізсіз, оны сізден басқа ешкім білмейді. Айналам білмейді оны. Үстімдегі киімім, денемді әдемілегенмен, ішкі дүнием белгісіз не болып жатқанын менде. Сондықтан да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол жан дүниең саған берілген аманат болғаннан кейін, ертең анау қиямет күні мына бүкіл сырлар, ниеттер сол жаққа сыртқа шығарылып ашылатын күні деген бар ғой, мысалы, Әл-Адият сүресінде. Иза бу'сира ма фил қубур, қабірдегілердің барлығы қайта тірілген кезде, уа хуссила ма фис судур, жүректегі ізденістер, ниеттер, күнәлар, ауру дерттердің барлығы шығарылған кезде, періштелер тарапынан Раббының құдіретімен оған қол жеткізіліп келген кезде, есеп жасалатын кезде көресіңдер деп отыр ғой. Сол күні білесіңдер Раббыларыңның сендер жайында толық хабардар болғанын. Міне, осыдан сақтанып, мен бір жамандық істеп қоямын ба, Пайғамбарымыз айтады, дереу бір жақсылық істе. Сөйтіп жоқ жамандық, қараңыз. Жамандық, жақсылық жасап жүрдім, жоқ. Сөйтіп әрбір жамандықтан кейін жақсылық жасауым әдетке айнала берсе, одан кейін маған Алла тағала сондай сана береді, мен жақсылықты жасамаймын, жамандықты жасамаймын енді. Жамандықты жасамауға күшім жететін болады. Бүкіл күш осындай еңбекпен Алла тағала арқылы бізге беріледі. Содан екінші байланысы менің өзімнің жан дүниеммен, ақылыммен, нәпсіммен байланыстар. Міне, бір жамандық істедім ба, бірден жақсылық істеу керек. Тіпті біреудің арқасынан бүйтіп қағып қалатын әдетім болса, бүйтіп сол нәрсенің өзінен кейін де ойлана бастауым керек. Соның өзінен кейін мына жаққа отырып алып, астағфирулла айтып, жаңағы бауырымды құшақтайсың. Өйткені бұл нәрселер түзелмей, қоғам түзелмейді. Және бұл түзелу, бұл нұрлар осы мешіттің ішіндегі жамағаттың арасында жасамаса, мынаның ішінде таңғажайып адамдар пайда болмаса, мына сырттағыларды да дінге тарта алмаймыз біз. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қаншалаған жақсы адамдарды қоғамдағы, жамандарын айтпай ақ қояйық, енді дұшпандық жасаған Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Бірақ қаншалаған жақсы адамдар, күмәнданып, қайсы дұрыс, бұрыс деп жүрген адамдардың көбісін Алла тағала осындай мінезімен, мәмілесімен жыққан. Өйткені дін деген мінез, характер. Керек емес біреуге жаңағы мен Алладан ғана қорқатынымды сөзбен, эмоциямен көрсетіп. Ішімде шындық болса болды ол, Алладан ғана қорқатын. Маған басқаға көрсету қажет емес оны сөзбен, іспен. Ішімде шындық болу керек. Алладан қорқатыным, тек Алладан ғана қорқатыным. Жүрегімде шындық болу керек. Оны мен ешкімге оны мен жаңағы көрсету маған керек емес. Жанымның тазалығы солай болады да. Қасыңдағы бауырың, бауырыңды өзім деп сана, жаның таза болады. Өзім деп құшақта бұл бауырыңды. Біреуің біреуіңе келіп бір жаман сөз, сыртынан жаман сөздер айтып, осы бауырымды түсінбеймін мен, осының бір жерін түсінбеймін, осы қызға деген сөздердің бәрін мүмкін емес, мүмкін емес деп теріске шығаруды үйреніңіздер. Нұр болыңыздар, нұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жалғастырушысы болыңыздар мешіттің ішінде. Ешқандай жаңағыдай азғырынды нәрсеге қой, солай ма деген сөздерге кірісетін болсаңыз, сол күнді жылаңыз, тамақ ішпеңіз сол күні. Қай бетіңмен тамақ ішесің? Қой деп біреу туралы жаңағы нәрсені қабылдап көмектесіп жатсаң жамандыққа. Міне бұл жанның тазалығы. Осы жанның тазалығын пайғамбарымыз саллаллаху бізге қалап, жамандық істедің ба, бірден жақсылық жаса деп отыр. Жамандықтың кішкентайлығына қарама. Сендер тахсабунаку хаййинан, Алла тағала Құранда айтады Нұр сүресінде. Сендер бір күнәні кішкентай деп, жеңіл деп байқайсыңдар. Уа хуа индаллахи азим. Алланың қасында ол істеген нәрсенің қандай зор екенін білсең сен дейді. Осындай еркеліктер жанымыздағы әрбір жамандыққа жауапкершілікпен қарап, бірден жақсылық жасай қоймағандықтан еркелеп кеткенбіз Алланың алдында. Ол еркелікке Алла тағала рұқсат бермеген. Менің өзіме өзім жасаған еркелеуім, Алланы өз жағыма алмағанда сондай бір керемет нәрсе болып жүрген сияқты. Үшінші нәрсе, холиқин наса би хулуқин хасанин, адамдармен байланыс. Ол адамдар сіздің ең әуелі ата-анаңыз, ол сіздің отбасыңыз, әйел балаңыз, ағайын туыстарыңыз, көршілеріңіз, мешіттегі жамағатыңыз, одан кейін сырттағы әрбір жұмыс істейтін жердегі ұжымыңыздағы адамдар. Олардың барлығы қандай болса да біліңіз. Олардың ішінде міндетті түрде барлығы сіздің алдыңызда идеал болуы шарт емес. Барлығы бірте-бірте келе жатқан адамдар бар. Біреуі намазға енді келіп жатыр, біреуі 10 жылдан кейін келуі мүмкін, біреуі 20 жылдан кейін келуі мүмкін. Бірақ ол емес сіздің жаңағы зерттейтін нәрсеңіз. Сіздікі шама келгенше пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның мінезін, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам қасиеттерін өзіңіздің іс-әрекеттерің, санаң, ойлану жүйең, сөзің арқылы жеткізе білу. Сөйтіп оларды таңғалдыру бұл исламға. Ислам ең қатты жарнамалатын нәрсе қоғамда. Оны жарнамалайтын сізсіз. Не дұрыс емес, не дұрыс, не керемет нәрсе болып жарнамаланып жатқан нәрсе де бұл. Бұл дін кәміл болғаннан кейін, керемет болғаннан кейін өз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардың бойынан көреміз ғой. Бұл таңғалдыратын дін ғой негізі адамдарды. Күллі тұрғыдан да. Бұнымен жарыса алатын мәдениет жоқ жердің бетінде. Мен сондықтан біз осы нәрсені уайымдап ойлайтын болсақ, пайғамбарымыз айтады, мен көмектесейін, адамдармен тек жақсы мінезбен қарым-қатынас жасасаң, осылай өткізесің тақырыпты. Сіздің тақырыбыңыз Алла тағаланың тура жолы деген нәрсе. Сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам біреуге айқайлап, жағасынан тартысып жатса да, биіктік деген нәрсе бар, жоғары мінез, характер, Алла тағаладан ғана қорқу. Ол тартып жатыр, пайғамбар жымиып жатыр оған. Қараса, тартқан бетте жымияды. Рефлексті көрдің қалай істейді? Бізде жаңағы аяғыңды біреу басып кетсе, алдында көлік қиып кетсе, басқаша сөздер шығып жатады ғой бізде, дұрыс па? Сонда дінді мен, діннің мінезін қашан таратамын мен? Адамдармен қарым, анам деген нәрсеге тіпті туф деме деген, онда ешбір жердің бетінде мәдениет жоқ. Туф деп айтпа дегендей. Сонда қарым-қатынас, мінез біліңіз. Бұл дін, характер, бұл мықты нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда Алла тағала Құранда Нұр сүресінде «Ва иннака ла хулуқин азим» деген, сен ұлы мінездің үстінде тұрсың, о пайғамбар. Сенің іргетасың, фундаментің ұлы мінез. Сонда Ибн Аббас айтады, ұлы мінез деген кезде ұлы дін деген мағына тұр дейді негізі. Діннің орнына Алла тағала мінезді қолданды дейді. Олай болса, дінді жарнамалайтын нәрсеңіз не? Адамдардың арасында мінез. Құлдың мінезі. Қандай құл? Аллаға ғана құл болған мінез. Свободный, түсіндіңіз бе? Тәуелсіз. Біреу итеріп кетсе де еш нәрсе қозғай алмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам итеріп кеткен кезде қанша 13 жыл бойы жынды деген сөз айтылған. Я Алла, қауымымды тура жолға сал, олар білмейді ғой. Ей жынды! Түсінеді адамды. Жауап қайтарып, эмоция жасап, жүйке тоздырмайды. Алладан басқа ешкімнен қорықпайды. Оны ол жерге дәлелдемейді. Не деп тұрсың сен, ей? Дегендей нәрселер жоқ. Надан надандық. Көрдіңіз бе? Білім білім да. Алла тағаланың тәрбиелеп жатқан үмбеті көріну керек, Алланың тәрбиесінде екендігі. Өзіңізден өзіңізді сізден шығара алмайды. Сөйлеген сөзіңізге дейін бақылап. Кім ол ауыр-ауыр сөздер айтып отыруы мүмкін. Сосын сіз оған қарайсыз да, сәлем саған бауырым. Рахманның құлдары болған адамдар тіл тигізсе, сәлем саған, аман бол, ұрпағың салиқалы болсын, отбасыңда, ұрпағыңда Құран оқитын, Аллаға құлшылық жасайтын адамдар пайда болсын. Жақсы, бауырым деп кете бересіз. Міне, осылай көрсетесіз, ешкімнен қорықпайтындығыңызды, ешкім зиян жасамайтындығын, ешкім сізді қозғай алмайды, салмағыңызды бұза алмайды, нервіңізді тоздыра алмайды. Қандай мінездер көрсетсе де сізге, сіз осындай пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жолын жалғастырушы бүгінгі заманда. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мен бауырларымды сағындым деген кезде сахабалар біз емес пе бауырларың деген, жоқ, сендер менің Сахабаларымсыңдар, алайда бауырларым сендерден кейін келеді, мені көрмей иман келтіреді. Осы сендер секілді олар осы тура жолды мінезімен, сеніммен, ғибадатымен ұстанып жүрген әркімге сендердің елулеріңнің сауабы жазылады деген. Сонда сахабалар таң қалып, өздерінің ішіндегі елудің шығар. Жоқ, сендердің елулеріңнің сауабы біреуіне ғана жазылады деген. Сондықтан сіз біліңіз, сіз де оңай заманда өмір сүріп жатқан жоқсыз. Азғыруы өте көп, қателіктер өте көп, түрлі-түрлі жаңағыдай бөлінулер көп, шашырау көп, әртүрлі нәрселер болып жатқан фитналар, телефонның ішінде өзі қаншама бүкіл әлемде қанша күнә бар, соның бәрін үйіне әкеліп бере алады. Осындай жастарға да оңай емес, нәзік өмір, осындай осындай жағдайларда иншалла осы дінді сіз бен біз жақсы ұстасақ, әйел баламызға жақсы ұстата алсақ, қоғамға да бұл дінді таңғажайып қылып иншалла таң қалдырып, өзіміз секілді адамдардың санын көбейтіп, мешіттерді тығыздатып, Құдай қаласа осындай үлес қосып жатсақ иншалла, онда бізден Алламыз разы болады. Алла тағала осындай тақуалықтың, адамдармен жақсы мінез көрсетудің, сондай-ақ өз жанымызға әрдайым қарап, кірлерін тазартып, жуып тұратын, тәуба қылып тұрып отыратын осындай құлдардан қылуын баршамызға нәсіп етсін.